Борбор қаладағы Тоқтоғұл Сатылғанов атындағы Қырғыз ұлттық филармониясында Үміт шамы қоғамдық қайырымдылық фондының 10 жылдығы салтанатты белгіленді. Келген қонақтарға денсаулығының мүмкіншілігі шектелген балдар эстрада ырчылары, балдар ансамблінің тәрбиеленушілері өнерлерін тартулады. Фонд 2011 жылы мүмкіншілігі шектелген жарандардың ата-ене мейірімінен ажыраған балдардың құқығын қорғап, социалдық жақтан қам көру мақсатында түзілген. Учурда Чүй облысы менен Талас шаарынан 200-ден ашық жаранға қамқорлық қылады. Азық-түлік сос пакетті тарқату бойынша анасықары жайқы лагер есалу біздің өстінің фонды программасы бар атайын. Ошо негізінде көп шараларды қылып келатамыз. 10 жыл аралығында ошо ең негізгісі майыпалдан оқуын қорғау, бұл біздің фондтың негізгі мақсаты. Ирдағаны келдім, ирдағанды жақсы көрем. Ирчи болғым келеді, мен ирдаймын да көпчү. Мындай элдерге ирдап бергенге жақсы да, мен бияққа бірінші жолу келіп отам. Элдерге ирдап берген үшін деп, барын адамдар көрсін деп.